Aksuat törün 2 gün jırga bölügün dübürlü aytısı ötti. Osmen 2-ci jıl qatarınan ötkizilip jatkan asıl dombra aytısı öz meresine jetti. Qazılar alqasının köngülen şığıp asıl tastarmen kömkörülgen dombranı buyıl tanımal aqın Rinat Zaitov ıttı. Erkeletken kalası bay bir eldin. Şildi sonu Aksuat künü boptır. Karapayım avdanı jay bir eldin. Ekı toydu körüyün salıstırıp kaysınan biz, kaysınan maydı gördüm. Ауызымен құстысыген ақындар өз жырына тәуелсіздік жетістіктерін ұлт мұрасы мен ұрпақ тағылымын арқау етті. Кезі келгенде қоғамдағы түйткілді проблемаларды түйреп айтып жүрсер ағайының көңілінен шықты. Қазылар алқасына нағыз жеңімпазды анықтау оңайға соққан жоқ. Тапқырлық, ұтқырлық, көркемдік, суырып салу айтысты бағалаудың басты талабы ретінде қойылды. Халықаралық ақындар айтысы қалың елді шулатып, халықтың сөз өнеріне деген шөлін бірғандырды. Сайдың тасындай іріктелген 16 ақын сайыстың басты жүлдесі асыл домбыра үшін бақсынасты. Бас жүлдені жеңіп алу үшін ақындар кемі 4 рет айтысады. Бұл үлкен қажырлықты талап етеді. Жыр доданың басты ерекшелігі айтыскерлердің жұбы жұрт алдында жеребемен анықталып отырды. Былтыр 50-ге жақта ақын қатысқан болатын, биыл да сол 30-дың үстіне ақындар қатысты. Сонымен қатар, мысалы үшін бұл жерде біз осы Ақсуатқа дейін, Ақсуаттың өзі финал негізінде. Себебі екі рет Алматы қаласында іріктеу туры жүргізілген болатын. Содан жеңіп шыққан ақындарды арнайы осы Ақсуатқа келіп отырмыз. Ең мықты деген ақындарымыз қазір бүгін ақтық сынға білеткенше бірімен бірі қалғанға дейін шаппа-шап айтысты көрсетіп, суырып салмақты көрсетіп, тек қана жеребемен шығып айтысады. Аламан айтыстың тұғыры биік тарбағатайда өтуі өлкенің мәдениетінің биік деңгейде екенін көрсетеді, дейді Досхан Жолжақсынов. Әулиеміз Ырғызбай Досханұлы атындағы осы фестиваль халқымыздың рухани көңіл күйіне үлкен өзінің септігін тигізеді деген ойдамыз. Ұлы әулие бастаған Жиделідегі Абай, Шәкәрім қажылар, ұлы мұқаңдар бастаған арбақтар бір аударылып жатқан болар деп ойлаймын. 10 мыңнан астам көрермен тамашалаған айтыстың бас жүлдесі асыл тастармен безендірілген домбыра мен автокөлікті Ринат Зайтов иеленді. Бүгінгі айтыс бұл енді қазір дәстүрге айналған асыл домбыра деген өзінің ережесімен ерекшеленетін жақсы жоба. Жалпы көп айтысқа қатысуға мүмкіндік болмаса да осы асыл домбыраға ілігуге қатысуға тырысамыз. Бұл жердегі мақсат бірдеңе оту, не емес, таза ақындық қалпымызды сақтауға, табан астында болатын жеребе, қарсыласыңды білмейді, аяқ астынан айтыс шығаруға тырысу, оның барлығы үлкен тәжірибе. Ал айтыс сахнасында өзіне тән өрнегі бар қызылордалық Мұхтар Ниязовқа асыл тас стипендиясы бұйырды. Меніңше бұл енді бір сәтті бірде сәтсіз кәдімгі қолдан жасалған айтыстардан гөрі сәл қораштау болуы мүмкін, бірақ айтыстың табиғи шынайылығы жағынан келгенде осы айтыс ертең тарихта көбірек қалады және айтыстың келесі бір кезеңдерге өту үшін, келесі бір ұрпақтарға аманат беру үшін бұл өзінің бір адалдығын ақтайтын болады деп ойлаймын. Еліміздегі ең жүйрік деген ақындардың көбі қатысқан бұл дода алдағы уақытта да дәстүрлі түрде жалғасын таппақ. Гүлдан Айдар, Ерсайын Сәттібаев, Алтай Ақпарат.